жидкость мына сүйекті питать етеді. Сүйекті тамақ береді, сүйекті қоректендіреді. Себебі сүйекте тамыр жоқ қой. Ол синовиальный жидкость. Екінші қасиеті синовиальный жидкость, ана сүйекке тимейді, амортизатор. Машиненің 4 амортизаторы бар ма? Тура сол сияқты сүйекке тигізбей, арасында подушка қасиетін орындайды. Осы синовиальный жидкость бізде кеткен, істен шыққан. Это малоподвижный образ жизни. Мына орындық үйде де, жұмыста да, автобуста да артымызға байлап қойған сияқты ғой. Рас па? Орындық. Ал ол деген сөз бізде былай бүгіліп 24 сағаттың 8 сағат ұйықтасаңыз қалған уақытта мынау. Ал мына жерде үлкен лимфоузел бар. Лимфоузел, мына лимфоузел ненің ортасы? Бактериялардың, грибоктардың ортасы ғой. Потому что лимфаның жұмысы қанды тазалап жүреді. Сөйтеді ана узелға келген кезде қозғалыс жоқ, және антибиотик қабылдаймыз. Қабылдамасақ та тауықтың етін жеп жатырмыз. Тауықтың етінде антибиотик мынадан ішпей қойыңыз. Тауықтың етін жей берсеңіз, ағзаңыз антибиотикке толады. Себебі птицефабрикада мысалы 500 тауық бағып жатыр ма? Бір тауық грипп болып ауырса, 499 қырылады ғой. Сол үшін 500-не де антибиотик қояды. Несі бар? Режимі бар. Немен? Как положено. А біз диетический деп тауық етін жейміз ғой. Ауру адам диетический деп тауық етін жейді. А тауықтың еті тұрған гормон, тұрған антибиотик. Сөйтеді, мына ертегі бактерия мына синовиальный жидкостьті теседі. Бактерия, дрожжи мысалы, қамырды ашқан кезде бықып тасиды ғой. Вот, тура өстік мына ерде тасу болады да, синовиальный жидкостьтің ақты деп. Болды, бізде істен шығады. Ойбай, аяғым деген жүрген біреу. Әсіресе әйел азаматтар, иә? Қандай диагноз сол? Мынау ма? Артроз, артрит, полиартрит, түрі көп. Өте түрі көп, мына суставный аурулардың. Енді соны не істейді? Диклофенак салады, ол уақытша обезболивать етеді, ол сіздің синовиальный жидкостьіңізді қалпына келтірмейді, это все бесполезно. Ол қалпына келтіру үшін 15 капсула хитозан ішіңізші, тізеңіздің ауырғаны сразу басылады. Неге? Себебі мынау гиалуроновая кислота синовиальный жидкостьті қалпына келтіреді. И гиалуроновая кислотаның үшінші маңызды қасиеті, гиалуроновая кислота, мынау кожамыз бар ма? Кожада 3 слой бар. Кожаның өзі 3 слойдан тұрады. Осының үшінші слойы, мышцаға жақын слойы, за упругость кожи отвечает. Ненің серпінділігіне жауап береді. Мынаны гиалуроновая кислота серпінді етеді. Сөйтеді, мынаның бетіндегі әжімнің бәрі азаяды, кетеді, кош тегістеле бастайды. То есть бізде мысалы детоксқа келген кезде по 2 килограмм тастаймыз 3 күннің ішінде. Егер жиі өтсеңіз, әр ай сайын детокс өтсеңіз, салмақ тастаған. Мен мысалы бұрын 86 кило тұрмын, қазір 70 киломын. 16 килограмм тастаған адамда мынаның бәрі салбырап тұру керек қой, дұрыс па? Неге салбырамайды? Вот за счет гиалуроновой кислоты. Потому что хитозанды 5 капсуладан 3 мезгіл ішті. А детокс кезде жатарда